Tanıştık. Tanıştık. Ben şolpan deyken bizim karındasımız yasap olsun derin. Evinin, özünün evinin astı o mu? Ne? Özünün evinin astında olsun dayın. Ұлттық нақшта қазақтың шаңырағын керегесінен бәрі оригинал керегелер ғой. Шаңырақ. Қандай қазаққа деген махаббат, Алла разы болсын енді. Осы жерде енді қазақтың қамын ойлайтын, қазақты өсіретін әңгімелер айтылсын. Жақсы. Есімізді жиюға көмектесетін, есімізді жиюға септігін тигізетін. Боқ дүниені қумай, қазақтың қамын ойлайтын азаматтар осы жерге жиналып, бір жеңнен қол шығарып, бір жағдан бас шығарып, ата-бабаларымыздан қалған сол ата жолы дейді ғой. Қазақ айтады ғой, атадан ұл туса егеді, ата жолын қуса егеді. Сол атаның жолын қуатын адамдар сіздің дастарханыңыздан табылсын, шолпан. Қазақ айтады ғой, би болмасаң да бит сөтін не болды дейді. Нағыз бит сөтін не екен? Чыныменде алғашқа қонақ би өздеріңіз бас биін. Жайдан жай емес қой. Құдай қонақ болып. Құдайдан рас қой. Осы бірінші я ашыватсыздар, иә? Бірінші ашқамыз жоқ әлі. Ашқан жоқ, мені шақырған ғой. Президент сәлі болған жоқ. Болған жоқ. Мінекей сол. Дұрыс ғой, енді осы шаңыраққа құт береке аласын. Әмин. Іші жанға толсын, сырты малға толсын. Әмин. Осы асына кетпес дәулет бітсін. Достары көп болсын, дұшпандар жоқ болсын, ұлдары ұлықты болсын, қыздары қылықты өссін. Амин. Ия Алла Тағала осы шаңырақтың иелері тасқа тары біткенше, амин. Мұзға бидай өнгенше жаманшылық көрмесін. Амин. Осы жасаватқан істері осы Алланың ақ жолында, қазақтың ақ жолында жасаватқан осы істері, осы жұмсаған қаржылары мың есе қайтып келсін. Амин. Осы жерден ұлағатты ол қылықты қыз өсіп шықсын. Осы жерден қатықтай ұйыған қазақтың басы біргетін үлкен-үлкен әңгімелер айтылып, бүкіл қазаққа тарап, ғибратты, ғұмырлы әңгімелер тарасын. Қазақтың бас біріктіріп, өз еліне, өз жеріне ие болуға септігін тигізетін үлкен бір ұлттық орталық болсын. Әмин, айтқан. Міне, ғажаптың ғажабы. Ашылу деген осы еді. Керемет еді. Мынау қазақ құрын. Үйге еңкейіп кіреді екен. Ана не екен ғой әлгі еңкейіп кірер күн қайда дейді ғой. Бұл әдейі қазақтың есектің епістейді екен. Құрмет екен. Еңкейіп кіреді екен, дұрыс па? Шалқайып кірмейді екен. Қандай батыр болса, хан болса да еліп. Еңкейіп кіреді екен. Міне сол. Махамбетұлы еңкейіп кірер күн қайда дейді. Сандықтарды күшті екен, Сандық ашып жатыр ғой дейді. Қазақтың иісі шығып жатыр ғой, иә? Иә, сіздің үйіңіз мені күйші қылып жіберетін сияқты. Әнші де болады. Ашылмаған қабілеттері машылайын деп тұр ғой. Сырмақ өнері дейді. Қараңыз аға. Керемет, керемет. Мынау енді нағыз осы сырмаққа туралы ғана бүкіл ой өрнек бұрынғы Қытайдағы барлық сырмақтардың үлгісі бар, үлгісі бар. Алла мен ата-анасын талдың көпір дейді. Күшті ғой, салт-дәстүр сөйлейді тұрмын, ә? Қараңыздар. Ең бір кітаптар бар екен мында. Айнұр әбдірасылқызының. Дін және дәстүр дейді. Ал керек болса. Елжас Ертаев. Жеті қазына. Қазақша кітап жоқ, жоқ дейді. Қазақша небір кітаптар шығып қойыпты ғой. Бәрі айтады қазақша. Қайдан? Алып үлгере алмай, оқып үлгере алмай жатырмыз ғой қазақша кітапты. Біздің әлгі 30 жылдық тәуелсіздігіміздің мынау жемісі ғой, иә? Иә. Бәрібір әлгі таң атпайтын нәрсе көңіл қоймайды дейді. Қазақ осы жатыр, иә? Иә, Аллаға шүкір. Мына бабалар сөз тұр мына. Мына қараңызшы мына. Абай. Абай. Мына жаңадан шыққан осы бір тезесіз жақында ғана 23-ші қарашада болды. Энциклопедия? Иә. Ой, керемет Абай деген. Мына Абайдың туған жері туралы ғой, иә? Иә, туған жер балаларға арнап әдейі көкпай деп қойды. Үш тілде жазған ғой, үш тілде. Қазақша, орысша, ағылшынша. Қазақша, орысша, ағылшынша. Қазіргі
Заман талабында. Түтүк көкпай деп тур ғой. Орысқа дайындап тұрсың ғой. Түтүк көкпай. Жазылмаған не еді? Жазылмаған қазақтың психологиясы. Салт-дәстүрлердің әрқайсының мәні, одан кейін психологиялық мағынасы айтылады бұнда. Ержан Жолбай мен Нұргүл Сүйіндік. Әдеп тану дейді. Күшті кітаптар шығыпты сізге. Ай, бәрекелді, құтты болсын ау. Рахмет. Бүкіл жерде үкі бар екен, көрдіңіз бе? Дәл жерде шырақтан да үкі тұр. Мінекей, мен де үкі. О, бүкіл жерде үкі тұр. Жаман тап орнап жүр ғой. Иә. О, керемет. Мен қаракет тұр. Бәрекелді. Алғашқы нұсқасы ғой, деймін. Әдебиет таңытқыш міне. Ахмет Байтұрсынұлының тұр. Көгенің өз кітабында тұр. Құтты болсын. Мына жерде тағы шығарып тұр, иә? Ва, бұл шымылдық қой. Отау ғой, отау. Отау, жастар қаналы. Бұл аға 26 жылдың алдындағы біздің отаудың дүниесі. А, сол сақтап қойып кетсіз. Төсек сырмақ шымылдық біздікі 26 жыл болды биыл. Е, құтты болсын. Е. Құтты болсын. Анау киімілгіш дейміз. Кигіз үйдің ішінде ғой. Мына ішінде жаңағы жүк жақ қойып кетеді. Е, бұл мына жүк жабатын киімілгіш болады солай. Мынаға кестелі орамал дейміз ғой қазақтың. Е, е. Қыздар жасауына басатын кестелі орамалдар. Қолдан жасау. Е, қолдан тіккен ғой, кесте ғой кәдімгі. Қандай деймін? Мына қараш қандай. Киімдеріміз. Ақсалымыз осы жерде. Бұл құты тауы болды ғой енді. Е, мінекей 26 жыл болды Аллаға шүкір. Бала шаға өсіп жатыр ғой. Екі бала ғана енді бізде Қытайдан. Мына қалай әдемі істелген, мынау не түскиіз ғой енді. Түскиіз деді. Бұны не қолдан тығылған ба? Қандай әдемі. Бәрі қолдан тіккен. Керемет. Жарқырап тұр ғой. Анау түкендегі нені алғанша зауытта шыққан осы күшті ғой. Қолмен жасаған ба? Құнды ғой, қолмен жасаған. Жыл өткен сайын бұлардың құны артады ғой енді. Керемет. Жайнап тұр ғой мынау. Қазақтың әлемі қандай әдемі, иә? Жан дүниеден шығады ғой. Иә, жанның. Керемет. Мынау үкіні, мынаны құрып болғаннан кейін енеміз осында қасымызда көрші болып тұрады. Сол кісі танып қойды, өз қолымен тағып еді мынау үкіні. Ол кісі көзіне жас алып, маған алғысын айтып, бәрін сол кейінде сақтапсың ғой деп. Бәрекелді, бәрекелді. Мынау енді дәретханасы ғой. Жоқ, мына жақ дәретхана, мына сырттан кіреді дейді, сырттан кіреді. Сырттан кіреді, иә. Мына жерде мысығымыз бар еді, сол мысықтың. Сонда бұл жерде кәдімгі етінің ауыл ғой. Жаңағы ұлттық әңгіме айтуға болады. Тал бесіктен жер бесікке дейінгі дәстүр айту. Иә, салт дәстүр. Балаларға қисса жыр дастан, әдеби бата. Түрлі жобалар жасалады. Шайда беретін шығарсыз. Кейгендірді. Беремін сол жерге қажет болса. Иә, қажет болса. Жоқ, ол жай келіп кетпейді, олар шай міндетті түрде беру керек. Иә. Жалпы қазақтың әңгіме шай ішінде айтылады. Сол, дұрыс айтасыз. Мінжек отырып ба? Иә, бір шай пайын жасап қойды. Оған дайынбыз. Иә, болды. Солай шығарып па? Иә, ішінде. Алла разы болсын. Иә.